Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Нұрболат Дербісов әуелі аймақ басшысына өңірімізде қардың ең мол түсетін теріске аудандарындағы ахуалды баяндап, биылғы әзірлігіне тоқталды. Жансейіт Түймебаев бірінші кезекте Созақ, Түлкібас, Қазығұрт 8 асудағы жағдай тұрақты бақылауда болу қажеттігін айтып, Сырдарияның бойында орналасқан елді мекен халқына судан қауіп болмауы тиіс екендігін ескертті. Қазіргі уақытта осы Қарашаның шоуынан бастап, қыс бойы және көктемде болатын ең үлкен мәселе Шардара, Көксарай және Сырдарияның бойы. Барлығымызға белгілі, мұнда мұз қатады Сырдарияны. Сондықтан Қызылорда облысында су басып кетпеуі үшін су мына екі жерде жиналады. Ал енді қазір Тоқтағыл су қоймасынан олардың 19 миллиард текше метр 5 миллиард шардараға егер секундына 4000 текше метр су кетсе 15-20 күнде шардара толып қалады. Осыған байланысты барлық жұмыстарды күшейту керек. Маңындағы 42 елді мекенді су басып кету қаупі бар. Соған барлық жағдай жасау керек. Әкімшілік іскерлік алаңында төтенше жағдайлар департаменті, ішкі істер департаменті, облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының, Қазавтожол ұлттық компаниясы Оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының және Шымкент қаласы әкімдігінің жол техникасы мен авариялық техникалық қызметтері таныстырылды. Қар тазалайтын және коммуналдық қызметтерді бағанағыдай авариялық құтқару жұмыстарын жүргізетін. Сонымен қатар төтенше жағдайлар департаментінің авариялық құтқару жасағы және төтенше жағдайлардың шұғыл құтқару жасақтары, олардың мына жерде көріп отырсыздар, олардың жол талғамайтын техникалары бағанағыдай сапқа қойылған. Қыс мезгілінде жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында инертті материалдар қоры жинақталып, 11 мың тоннадан аса тұз дайындалған. 66 техникасының әзірлігін көрсеткен Қазавтожол ұлттық компаниясы Оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының директорына жол сапасын қадағалап, үнемі бақылауда ұстауды қадап тапсырды. Қазір дүниеде жаңа нәрселер бар, пайдаланады. Реагент деген бар. 24-30 сағатқа дейін мұзды қатырмай ерітіп береді. Олар көрдіңіздер? Олар эксперимента түрде қолданып жатыр, олар жалпы пайдаланып жатыр. Москвада пайдаланып жатыр, шетелде пайдаланып жатыр. Біздер сол баяғы құм мен тұз, сосын ол құм мен тұз бүкіл машиналардың балауын жеп, эрозия, зиян бар. Айта кетейік, облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының 133 техникасы, Қазавтожол ұлттық компаниясы Оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының 66 техникасы. Оның ішінде аралас жол машинасы 20, бульдозерлер 12, жүк тиегіш машина 9, 33 автогрейдерлер мен жалпы саны 194 техника қысқа толықтай әзір дейді төтеншеліктер. Жолдыр Жасұзақ, Тілші Адашев, Нар, Ньюс.